Армысыз әлеумет, назарларыңызда Экспо Ақпарат студияда мен Қайрат Айдаш. Экспо 2007 көрмесі аясында Қытай провинцияларының апталығы жалғасуда. Бүгіне бастап, Хэбэй аймағы өз жетістіктерімен бөлісіп, экономика және сауда тақырыбында қазақстандық кәсіпкерлермен бірнеше кездесу өткізді. Басты мақсат қос тарап арасындағы байланысты арттыра түсу. Ендеше Экспо қалашығында жүрген тілшіміз Сәбит Әлдебайды тікелей байланысқа қоссақ, Сәбит, Хэбэй провинциясы туралы қандай ақпараттармен бөлісесің? Рахмет Қайрат, Қытай павильонында бүгін Хэвэй провинциясының апталығы басталды. Жалпы баламалы энергия көздерін игеру бойынша ашылған іс-шарада жалпы Қытайдың жаңа жобалары мен озық технологиялары таныстырылуда. Жалпы бұл провинция Қытайдың астанасы Пекиннің жан-жағын қоршап жатыр. Яғни жүздеген миллион адамды азық-түлікпен және де шикізатпен ең бастысы энергиямен қамтамасыз етіп отыр. Соған болар бұл өлкенің тауар айналымы басқа Қытайдың провинцияларына қарағанда өте жоғары. Қазір менің қасыма Хэвэй өлкесінің өкілі Жан Лихон ханым келіп отыр. Көңіл күйлеріңіз қалай? Жалпы Экспо ұнап жатыр ма сіздерге? 请问您现在心情如何？对这届世博会有什么样的看法呢？心情特别好。首先呢，这个阿斯塔纳世博会啊，应该说是在中亚国家第一次这个举办这个世博会。我们来了以后呢，收获特别大，而且河北的活动更也非常好。今年2007年世博会，我们来了以后呢，收获特别大，而且河北的活动更也非常好。今年2007年世博会，我们来了以后呢，收获特别大，而且河北的活动更也非常好。今年2007年世博会，我们来了以后呢，收获特别大，而且河北的活动更也非常好。今年2007年世博会，我们来了以后呢，收获特别大，而且河北的活动更也非常好。今年2007年世博会，我们来了以后呢，收获特别大，而且河北的活动更也非常好。今年2007年世博会，我们来了以后呢，收获特别大，而且河北的活动更也非常好。今年2007年世博会，我们来了以后呢，收获特别大，而且河北的活动更也非常好。今年2007年世博会，我们来了以后
келген жаңашылдығы, жалпы жаңа технологиясы қандай? 那么这次河北活动中，您给我们带来了哪些技术或者是哪些有特色的一些产业呢？这次阿斯坦纳世博会呢是未来的能源，所以呢，我们根据这个主题，一共举办了7项大的一些活动。 应该说和这个世博会契合度非常的高，那么我们在这个里边呢，我们经过会谈呢，经过方方面面的一些洽谈呢，一共签了是12个这项目，金额呢达到了3.6亿美元，收获是我们没想象到的。 应该是非常大. Осы рет экспоның бас тақырыбы болашақ энергиясы. Бізде осы тақырыпқа үйлесетін қимылдар әкелдік. Мысалы, осы рет біздің қимылымыз көбінде 7 үлкен қимылдар болды. Осы қимылдар арасында біз Қытай компаниялар мен Қазақстан компаниялар 12 жоба туралы тоқтамдасты. 3.16 миллиард долларға жетті. Өте қуаныштымыз. Рахмет сұхбат бергендеріңізге. Жалпы мақтайтындай ақ бар, бұл провинция жалпы Қытайдағы ең астығы мол өлкелердің бірі саналады. Былтырғы жылы мұнда 34 миллион тонна астық жиналған екен. Жалпы айта кететін болсақ, бұл провинцияда 74 миллион адам өмір сүреді. Тағы да естеріңізге сала кетсек, бұл провинцияда бәріңізге белгілі әлемнің 7 кереметінің бірі ұлы Қытай қорғаны орналасқан. Соған қарағанда бұл өлкенің туристік әлеуеті де өте жоғары деген сөз. Астана студия менде әзірге осы. Рахмет, Сабит. Хэбэй провинциясының құнды мағлұматымен бөліскен үшін алғысымызды айтамыз. Бізбен бірге болған Сабит Әлдебай. Бүгін Астана Экспо көрмесінде Кариб елдері қауымдастығының ұлттық күні өтті. Кариб қауымдастығына жалпы 15 ел кіреді. Халықтың жиынтық саны 14 миллион. Сол 15 елдің 12-сі елордамызда өтіп жатқан көрмеге қатысуда. Соңғы 17 жылдан бері қауымдастық осындай ауқымды іс-шараларға бірлесіп қатысып жүр. Атлант мұхитының арғы бетінде қос құрлықтың аралығында Кариб теңізін жағалай орналасқан елдер сұлу табиғатымен ерекшеленеді. Бірақ шағын аралдардың көптігі және төмен орналасқан жағалау табиғи қауіп-қатерлерге жиі ұшырайды. Ешқандай қазба байлықтары жоқ және энергия көздеріне өте зәру. Сол себепті болашақ энергиясы тақырыбындағы көрмеге Кариб қауымдастығы елдерінің қызығушылығы аса жоғары. Тіпті алдағы уақытта да Қазақстанмен әріптестік байланыстығын нығайтуға және инвестор ретінде көлемін елге келемін деушілерді қабылдауға дайын екендіктерін жеткіз. Қазақстан тарапы да Кариб қауымдастығы елдерінің көрмеге қатысу белсенділігін жоғары бағалады. Бұл мамандырылған экспо көрмелерінің тарихындағы қатысушылар саны бойынша ең жоғары көрсеткіш болып табылады. Экологиялық теңдестірілген және ұдайы дамуға аса назар аударып жатқан еліміз үшін Экспо 2017 болашақ энергиясы тақырыбы өте маңызды.
едәуір көмір сутекті қоймаларының бар болғанына қарамастан, Қазақстан 2020 жылда жалпы электр қуаты өндірудің жартысына дейін жеткізуге мүмкіндік беретін жаңғыртылатын энергия көздеріне белсенді ауысуда. Монако павильонында электр қуатымен жүретін көліктің таныстырылымы өтті. Шағын ғана электромобиль екі адамға шақталған. Қуаты 70 шақырымға дейін жетеді екен. Монакода қолданысқа енгізілгеніне көп болмаса да, қазірдің өзінде үлкен сұранысқа ие. Өйткені көлік қай жағынан алсаң да өте тиімді, мәселен, шығыны аз, жалға алу үшін қолайлы жағдайлар жасалған. Көліктердің қай жерде тұрғанын, қалай жалға алуға болатынын білу үшін мобильдік бағдарлама да бар. Қажет іс-әрекеттің барлығын онлайн режимде жасауға болады. Әзірге мұндай 25 электромобиль бар екен. Mobi has been launched. Көлік саны аз болғанымен күніне 250 адам қолданып үлгереді. Біздің шағын мемлекет үшін бұл жеткілікті. Көлікті қуаттау жағына келетін болсақ, ол 3-4 сағатқа жетеді. Ал бітіп қалған күннің өзінде жақын маңайдағы тоқ көздерінде қуаттап алуға болады. Тағы бір жағымды тұсы, ол электромобильдер үшін барлық жерде автотұрақ тегін. Өйткені бұл жобаны біз үкіметпен бірлесе іске асырып отырмыз. Италияның Лигурия курортты аймағы қазақстандықтарды демалуға шақырады. Бүгін Италияның ұлттық павильонында туристік қаланың таныстырылымы өтті. Лигурия теңіз жағалауында орналасқан демалыс орны. Әлемге өзінің Ривьера жағалауымен танымал. Батыс жағында аудан Франциямен шектеседі. Италиялықтар Экспо көрмесінде курортты аймақтың әлеуетін көрсетіп, туризм саласының қыр-сырымен бөлісті. Біздің аймақ экономикасының басым бөлігі туризммен байланысты. Бұл өте пайдалы істер едім. Өндіріс орындары жоқ болса да, біз Италия қалалары арасында бюджетке кіріс салудан алдыңғы орындамыз. Қазақстанда да туризмді дамытуға мүмкіндік мол. Ол үшін алдымен қызмет көрсету сапасын көтеру, жол салу, инвесторларды шақыру сияқты алғы шарттарды орындау керек. Сонда ғана нәтиже болады. Экспо 2007 көрмесі халықаралық компанияларға жаңа технологиясын таныстыратын таптырма салаң. Бұл франциялық журналист Антонио Бускардинидің пікірі. Антонио Брюссельс Экспресс онлайн порталының және Францияның TV5 Монт телеарнасының тілшісі. Ол елордада бір аптадай болып, ұлттық мұражайда тұңғыш президент кітапханасын, қаланың көрікті жерлерін аралапты. Экспо қалашықтыда біраз түсірілімдер жасаған. Журналист Астананың әсемдігін халықаралық көрменің жоғарғы деңгейде ұйымдастырылған жөнінде көлемді мақала жариялады. Астана Экспо жайлы арнайы репортаж жақында Францияның TV5 Монт телеарнасынан көрсетіледі деп күтілуде. Мұнай мен газ, уран өндіруде әлемде жетекші орынды иемденетін Қазақстанның жасыл энергияны дамытуға бет бұрғаны көпшілік үшін таңғаларлық жағдай. Ел президенті 2050 жылға дейін энергияның баламалы көздерін пайдалануды 50%-ға жеткізуді көздеп отыр. Осындай болашаққа жоспары асқақ ел жайлы, халқы жайлы кеңірек білгіміз келеді. Сферада орналасқан Қазақстанның павильоны өте үлкен, әдемі екен, қатты ұнады. Елдің тарихы мен мәдениетімен етене таныстық. Астананың сәулеті, ғимараттары ерекше. Бір сөзбен айтқанда, Қазақстанға сапарымнан керемет әсер алды. Жолын тапса, дархан даланың шыққан күні, аққан суы, соққан желде игілік. Болашақтың энергиясы жасыл энергия бағытындағы жұмыстар Жамбыл облысында оң нәтиже беріп отыр. Күн және жел ресурстарын игере бастаған аймақта шағын өзендер бойынан су электр станциялары да көптеп салына бастады. Ал өңірдегі жас ғалымдар болса, баламалы энергия көздерін ауыл шаруашылығына енгізу үшін еңбектеніп жүр. Қарақыстақ су электр станциясы 2013 жылы пайдалануға берілген. Тау шатқалындағы өзен шағын болғанымен мұнда 40 мың киловатт-сағат электр энергиясы өндірілуде. Себебі осыдан 4 шақырымдай жерде тау биігінде шағын су қоймасы орналасқан. 107 метр биіктіктен құлап аққан су қуатты жасыл энергия көзі. Су электр станциясы тиімді жоба. Бірінші, бағасы арзан, 1 киловатт 14 теңге. Екінші, жұмыс күшін көп қажет етпейді. Өндіріс автоматтандырылған. Үшінші, бұл жасыл энергетика. Экологиялық һәм экономикалық тұрғыда пайдасы шашетектен. Осы шағын станциядан шыққан қуат шамамен 1000 пәтерді жарықпен қамтуға жетеді. Жалпы проектпен берілген өнімі 9 миллион 800 мың киловатт сағат болатын. Біз былтыр 11 миллион 343 мың киловатт сағат істеп бердік. Қарақыстақ су электр станциясына жақын жерде Құлан ауылының өрендері баламалы энергияны агросалаға енгізуді армандайды. Бұл колледж студенті Жандарбек Дәулеттің жылжай жобасы. Кешен күн және жел энергиясымен жұмыс істейді.
Астана қаласында өтетін бүкіл әлемдік Экспо 2017 көрмесіне арналған макет. Бұл жылыжайымызды, лабораториямызды және осы жылыжайымыздың айналасын электр шамдарымен, күн сәулесі батареялар және жел генераторлы электр тоғымен қамтамасыз етіп отырады. Ал жас қалым Руслан Қажығалиев жасыл энергияны мал шаруашылығына қолданудың жолын ойлап тауыпты. Оның идеясы бойынша бордақылау алаңында қалдықтан биогаз өндіруге болады. Алдарыңызда бордақылау алаңы, бұл жердегі сиырлардан шыққан тезектердің астында арықтар орнатылған. Бұл арқа түскен тезектер кешен сыртындағы цистернаға кеп құяды. Бұл жерде араластырылып, сыртық 40 градустық суға қыздырылады. Қыздырылған кезде өздігінен биомассадан биогаз өндіріліп шығып, біздің котельнімізге келеді. Котельниден жанғыш газға айналып, біздің кешеніміздің ішін жылумен қамтамасыз етеді. Агросалада баламалы энергия көзіне бет бұрыс елімізді тұңғыш рет Жамбыл облысында қолға алынды. Жаздық жайылымды суландыруға шағын күн электр станциялары пайдаланыла бастады. Ал аймақта жасыл энергияның үлесі 9.3%. 2020 жылға дейін бұл көрсеткішті 20%-ға жеткізу жоспарланып отыр. Жалғас Саңғыл, Ермек Асаубай, Қазақстан ұлттық арнасы, Жамбыл облысы. Мәжіліс депутаттары Ақтөбе-Орск бағытындағы автожолдың құрылысымен танысты. Нұрлы жол мемлекеттік бағдарламасы аясында атқарылған істерді саралады. Құрылысы келесі жылы аяқталуы тиіс жолдың ұзындығы 7,5 шақырым. Жоба құны 3 миллиардтан астам теңгеге бағаланды. Жол жөндеуге 100-ге жуық жұмысшы мен 50 техника жұмылдырылған. Қазіргі біздің сіздермен тұрған осы мына объектінің өзі осы нұрлы жол бағдарламасымен салынып жатқан объект болып есептеледі. Бұл жерде осы 8 километрге жуық жол салынып жатыр. Соның басында тұрмыз. Сіздермен бірге бұның барлығы осы еліміздің осы әл-ауқатының көтерілгенінің білдіреді. Яғни барлық жерде Қазақстан бойынша осы жол салынып, үй салынып, халықтың әл-ауқаты артып жатыр. Бұның барлығы елбасының салиқалы саясатының арқасы деп білуіміз керек. Қозғалтыш көлемі үлкен, салыға қымбат көліктер тексеріліп жатыр. Астана қаласы Алматы аудандық мемлекеттік кірістер басқармасы осындай рейд өткізуде. Бас қалада 2000-нан астам осындай көлік тіркелген. Оның 200-ге жуығы салықтан жалтарып жүр. Міндетті төлемнен қашып жүргендер нысанаға алынып, қазір құзырлы органдар мен жекеменшік сот орындаушылары борыштарын өтін өндіріп алуда. Олар қолға түскендеріне қатысты хаттама толтырып, қарызынан құтылғанша көлігін айып тұрағына қаңтырады. Біріншіден хабарлама жібереміз, оны орындамаған жағдайда біз іс құжаттарды мына аудандық сотқа жібереміз. Бұйрық шыққаннан кейін ол бұйрық сот орындаушыларға түседі, сот орындаушы соны қозғап, енді осындай шаралармен, осындай іс-әрекетпен біз ұстап, ірі көлемдегі машиналардың бәрін жаңағы штраф санкция қойып, салықтарын өндіріп жатырмыз. Әзірге айтарымыз осы болды. Ұлттық арнада қайта жүздескенше.